Қарағандылық Мұстафиндер әулеті шахтадағы ерен еңбектерімен ғана емес, отбасындағы береке бірліктерімен де замандастарына үнемі үлгінеге болып келеді. Олар үшін көмір шахтасында кенші болып еңбек ету ұрпақ сабақтастығына айналған берік дәстүр. Қазірдің өзінде өндірісте олардың алтауы бірдей жұмыс істейді. Кейінгі толқын немерелері де ата жолын қуып қиындығы мол кәсіпті таңдап отыр. Ағайынды Қоңырқас, Қанат, Жанат, Болатжан, Мұстафиндер Қазақстан көмір шахтасының нөмір үшінші бөлімшесінде жұмыс істейді. Ал ең үлкендері Қайрат болса, Арман, Айтбек сынды ізбасарлармен басқа бөлімшеде. Сонда бұл әулеттен бүтін бір бригада шығып тұр деген сөз. Айтуларынша әкелерде саналы ғұмырының басым денін жер астындағы қызу еңбекпен өткізіпті. Шахтада қиын болса да, сонымыздан інілерімізді сонымыздан еріп бірге істеп жатырмыз. Қиын жерлерде болсын, қиыншылықтан қорықпай. Соңымыздан балалар еріп, балаларымыз істейін деп жатыр міне. Уже үлкеніміз істеп жатыр біреу. Құдай қаласа енді шамалы уақытта тағы басқалар келеді міне шахтаға жұмысқа. Кеншілерге қойлар талап өте қиын. Бергісі 500, ең тереңі 800 метр шахтаға түсудің өзіне жүрек керек. Қарағандыны қазыналы атандырған көмірді жер бетіне шығаруға өз ерісінді талай жандар тынымсыз еңбектенетінін айтады ағайындылар. Қаупы басым болғанмен бой үйретіп алдық, кейде құрдастар арасында қазында жүріп жатады дейді құрыш білеккенші Болатжан Мұстафин. Енді мына шахтаның аты Қазақстан, әкеміздің аты Қазақстан. Жаңа жолдастарымыз күліп бізбен ойнайды. Мына әулеттеріммен бәрін қосылып осы шахтаға орналасқансыздар ма деп. Ағайынды Мұстафиндердің алды бізде 20 жыл, кейінгілері 8 жылдан жұмыс істейді. Өте жақсы жігіттер. Көріп жүрміз, соңдарынан інілері, балалары әулеттің дәстүрін жалғастырып жатыр. Жер ананың жүрегі лүпілін күнде тыңдап, қауіпті жұмыста аянбай тер төгіп жүрген осындай әулет бар. Қара түнекте қазынаны айырып, жер бетіне шығарған қас батырлар дерсің. Руслан Нұрланұлы, Бекзат Сәбитұлы, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Қарағанды облысынан.